Үйімізге яқшылық эфирде Қарашешеркеш үкімет телерадио компаниядың Ноғай бөлігін береміз соңғы хабарларын. Россия МВД-сінің Адыхабыл муниципаллары ара бөлігінде эстеліклі амаллама озды. Еркен Юрт ауылында су яғаларын беркіту құлықлары қалай бажарылған. Педагогикалық колледжін бойыл бітірет аған Ноғай қызлар Икон халқы ауылының Елнұр балабауында практикаларын өтеді. Қарашешеркеш республикасының делегациясы Рашид Темрезовтың басшылауымен Россия Ислам дүниясы Казань форум деп аталынған 4-ші халқылар ара экономикалық форумда қатынасты. Ол Россия Федерациясының әм Ислам дүния құралларының экономикалық байланысларының бас майданы болады. Форумның қатынасушыларына қаратылған сөзінде Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің беркітуінше Россия Ислам дүниясы стратегиялық Кору Кубының әм Казан форум халқылар ара экономикалық форумның әрекетлігі Россиядың әм мұсылман қыралардың бизнес сообществалар арасында байланысларды беркетуге себеп етейік. Регионлар әм үкіметлер ара өлшемлерінде біргелес проектлер үшін яңа амалларды ашаяқ. Форумның программасында сенімлік экономикасы Россиядың партнершылығы әм ислам қатынасу организацияларының қыралларының деп аталынған пленарлық иылысы озды. Қарашешеркеш республикасында денсаулықты сақлау, құлық әм социалық өрлену, білімлендіру әм ілмі министерстваларының специалистлерінің қатынасулары ман саулықлары осал болған балаларға ярдам ету бойынша бірінші біргелес службасы түзілейік. Сөйлік заманда специалистлер саулықлары осал болған балалар үшін Росинка стационарлық орталығының негізінде үйренулерді өтеділер. Бүйенелісті саулықлары осал болған балалардың МГС өспірлердің Ставрополь крайының реабилитациялық орталығының құлық сұлыбымен бөліспегі Екатерина Тютина келген. Ол көп еллардың бойында сосы орталықты башылаған. Реабилитациялаудың бәрді амалары ден қаруылық, педагогикалық, медициналық, эмсоциалық амалары құланылғанлар. Күні бұрынғы ярдам неге керегі эмсол затқа икон ес берлет аған ақында Екатерина Алексеевна хабарлайды. Вообще ранняя помощь это очень важна, не только для детей, я хочу сказать. Күні бұрынғы ярдам ету тек балаларға туыл, ата-аналарына да пайдалы деп білеміз. Бала осал саулықлы болып туған болса, оны әм ата-анасын социумға үйретпе керек. Сол зат әлбетте ауырлықларды еңбеге амалды берейек. Братьев, сестер, бабушек и дедушек, как с этим жить и как помогать ребенку преодолеть эти трудности. Мына үйрету курсы икон өлшемлі эмманәлі құлықтың бір кесегі. Оның бас мұрады специалистлерді әзірлеу Росинка осал саулықлары болған балалардың стационарлық реабилитациялық орталығының негізінде күні бұрынғы ярдамласудың бірінші республикалық службасын түзу болады. Сол службаға педагоглар, логопедлер, дефектологлар, массажистлер кіреклер. Тұтаслап айтқанда, әйелге балаға социалық есету болады, ол служба республикамызда тез арада өз құлығын баслаяқ. Алла Динаева, Асан Найманов, Али Бастанов. Соңғы хабарлар. Құралайының басында Россия МВД-сінің Адыхабыл муниципаллар ара бөлігінде эстеліклі амаллама озды. Ол сөзі бөліктің яңы басшысымен таныстыруға бағысланды. Ішкі істер органдарының құлықшыларының бас әрекеті құралымыздың тынышлығын сақлауға, законшылықты сақи тұтуға қаратылған. Түнеуінлерде Россия МВД-сінің Адыхабыл бөлігінде манелі иін озды. Оның құлығында Россия МВД-сінің ерлі подразделениесінің құлықшылары Адыхабыл район администрациядың басшысы Эдуард Дерев, Ноғай муниципал район администрациядың басшысының бірінші орынбасары Рустам Кумратов, түрлі ведомстволардың басшылары қатынастылар. Қарашешеркеш республикасы бойынша ішкі істер министрінің орынбасары Михаил Дневалов Россия МВД-сінің Адыхабыл муниципаллар ара бөлігінің өзлік составын яңы басшымен таныстырды. Бөліктің басшысы болып полициядың подполковнигі Аслан Джентимиров беркітілді. Михаил Дневалов Арслан Джентимировты яңы сорнымен құтлай келіп, өзлік составға есетпеге Адыхабыл Ноғай муниципал район администрацияларымен тар байланысты тұтуға насихатлар етті.
Қарашы Жеркеш Республикасы бойынша ішкі істер министрі полициядың генерал-майоры Олег Мальцевтің бұйылдың 28 апрелінде алған приказыман Арслан Жантемиров Россия МВДсінің Адыхабыл муниципаллар ара бөлігінің басшысы етіп беркітілген. Эндіден алып Армениядан әкелінген автотранспортты регистрацияламаға әм россиялық номерлерді алма болақ. Соның үшін автоколікке мағлұматларды бермей керек, әм ГИБДД-ға есапқа салма керек. Машинада Армениядан әкелуге регистрациялау үшін ең алдыман оны учеттан шығарып транзит номерлерін салма керек. Сондай болып таможняға барды кереклі мағлұматларды бермей тиісті. Армениядан келген автомашинаға бар мағлұматларда болған иелері регистрациялауды бір қиынсыз өтеуеклер әм россиялық номер белгілерін алаяқлары ақында Кычер бойынша МВД-сінің МРЭУ өкіметлік автоинспекциясының басшысы Жандар Байчуров беркітеді. Регистрациялауды өтуде транспорт амалының электронлы паспортлары Россиядың жұртында регистрациялауға яраусыз боладылар. Соның үшін автомашинады учеттан Арменияда шығартпаға керек. Армениядан келетін автомобильдердің арасында оң яқлы рулі сол яққа түрлендірілгендерді расадылар. Сол зат үшінде тиісті мағлұматтарды бермей керек. Армения автосын регистрациялау ақында керекті білдірулерді МРЭО-дың құлықшыларынан білмеге болаяғын, әм яшаушыларды қызықсындырған сұрауларға толы яуапларды әм маслақатларды бермей болаяқлары ақында өкіметлік автоинспекциядың құлықшылары БРАУЗ-дан беркіттілер. Чтобы на везенном из Армении автомобиле можно было ездить по дорогам общего пользования, Армения қаралынан әкелінген автомобильдер мен ортақ қолану елларында жүрер үшін бір кесек мағлұматларды түзетпе керек. Біріншілейіне автомашиналарды Арменияда учеттан шығарма керек. Екілінші болса, қауысызлық шатламасы болма керек. Ем үшіншілей, россиялық картасы ем сатып алу ақында келісуі болмаға тиісті. Алихан Лепшоков, Асан Найманов, Али Бастанов, соң хабарлар. Отпан су тілсіз яу деген бұрын атайлар сол заттың ақиқатлығын яшау ашықлап көрсетеді. Айтпа бірнеше еллардың бойында еркен юрт ауылын қаты яуған ямғырлардан соң қобан суының көтерілуі тұншызландырады. Онда бұуынге түзілінген әлілер ақында алдыдағы беруімізде. Ағынларын көпіртіп аққан ақ қобанның сол яғасында Ноғайдың бұрынғы юртлардың бірісі еркен юрт ауылын орнасқан. Сосы ауыл бұрыннан алып өзінің құлық сүйер адамлары мен тыпақлығымен, ярасық табиятымен, земзем суымен белгілі. Бірнеше жылдардың бойында судың көтерілу сұрауы юртқа үлкен қауіптілікті ендіріп тұрады. Айтпаға 2001 жылда болған табиат бәле қазаларының тамамларында еркен юрт ауылының ой бетіндегі көплеген яшарлық мекендерді су алған. Сондай қауіптіліктен сақтар үшін су ағаларын беркіту құлықлары бажарылғандар. Еркен юрт ауылы администрациясының басшысы Құрманбек Калмыковтың беркіткенше, қаты ямғырлардан соң қобан суы сезімлі көтеріледі, әм ауыл яшаушыларының байыр үйлерінің социалық объектілерді су алмаға болайық деген қорқынышты тудырады. Бөтенде су ағасында орналасқан үйлерге әдеттен тысқары әлдерді болдырмас үшін биылдың қаңтар айынан алып қобанның ағаларын беркіту құлықларын бажарғандар. Бізде еркен юрт ауылында былтыр 6 октябрьде су көтерілген заматында наветтің бізімде восточный веттің ауылының суан еді. Бір екі кесек үйлерге су кірген еді. Соны біз тілеп бізім руководство жоғарыда де сау болсыңдар, бізге отказ берген жоқлар. Рашид Бориспиевич, біздің главарь Хапишев Мұрат Азаматович, Жәнібек Юнусович Суюнов, Мұратхан Ашгереевна Михайлович, ор көтере салуда жиылып, ярдам етіп, бізге помогат кенлер резервный фондтан на құлықларға бізге ақша бермеге. Сау қысты құлық өтіп, біз на құлықты еттік, адемлердің мына паводковый ситуацияда, чрезвычайная ситуация предотвращать еткеміз, Аллаға шүкір. Мені көрес, сөйледе мені су яңын түскен, әлі немін бір суын беги көнеді на су. Со сау осынлар бізде қолымызға тиген кәрлейміз етпеге. Сонды құлықларды сау қысты етіп, Аллаға шүкір заманда өспет еттік. Бұл сұраудың социалық мәнелігін терең аңлап, оны шешуді Құрманбек Баймурзаевичке ауыл яшаушыларда, байыр епшілерді, әр яқлы ярдамласқанылар. Ем судың ағаларын беркіту құлықларын заманнан ілгері толтырғанылар. Бір имадың бойында тоқтаусыз яуып тұрған күшлі ямғырлардан соң қобан суы тез оғына көтерілген.
онда елде судын күші әлбетте көп болады. Ем ол, қалай юртқа болғандай, солай оқ яшаушыларға да икон зарарын әкелмей болады. Аманда су яшау бұлағы болады. Ер үстінде бір тірянда сусыз яшап болмайды. Біз нақылықларды мартын соңында құтылғамыз. Уже мене су көтерілі атырған, су күнгелінған заматына көтері заманын келісіп құтылғандай деп айтпада ойлақпыз аше. Со мене мартын соңында сөйтіп еткеміз аше. Аллаға айтса, на еткен құлымыз о времени деп айтпау ойлақ. Де, біз сөйлен еткеміз. Ну, су, о су. О өзінің орны зілейді. Алының орны оның ауылдың ортасыман барған. Сон үшін, мына дамба салынған, біз қадатай сөйттеміз. Тағы на дамбады енте продолжат берік. Асан Найманов, Мухаммед Ашибоков, соң хабарлар. Қарашай Шеркеш педагогикалық колледжі республикамызда еңді ертедегі деп саналады. 1916 жылда кепленіп түзілінген оқу отан Россиядың түрлі регионларына, бізім республикадың мектеплеріне мұңлаған кеспілі специалистлерді берген. Педагогикалық колледжін бұйыл бітіре таған бірнеше яс адемлер Икон Халқ ауылының Эл Нур деп аталынған балабауында практикаларын өтеділер. Тұзыңызды әм. Айди, айди, етербу. Іші, етербу. Іші, еткен соң, апыл-тапыл басар бұл. Аяғым бек басқанса, школаға барғанса, школаға барғанса, оқу язу білгенса. Оқу язу білгенса, армияға барар бұл. Армияға барғанса, яуға қырғын савары бұл. Оқытушының әм еластырушының елінің қалавында Икон Халқ ауылының Эл Нур балабауы педагогикалық колледжмен біргелес балабауда методикалық іс деген амаламады атқардылар. Дөрт юмадың арасында педагогикалық колледждің оқушылары иған әм алған білімлеріне таянып, практикада өтіп өзлерінің кеспілері бойынша іс әрекетін баслауға әзірліклерін көрсеттілер. Сол күн олар балабаудың түрлі күплерінде ден қару, есап, тілді өрлендіру бойынша дерісілер озғардылар. Карина Аюбова кішкейлей оқытушыдың кеспісін алмаға ой еткен. Оның айтуынша оқытушы әрбір дерісті аңламлы, қызықлы, әр сабидың көңілін тауып, емсақ сөзін айтып білмей керек. Бұ сүйдімлі емегерлі қыз оқытушылардың әйелінен. Есапсыз дүния жоқ дегенше Карина балабаудың сабилері мен түрлі есапларды шештілер, кеплерді айырып үйренділер. Нағади түсті? Қызыл. Қызыл, әрі. Науша? Сары. Сары. Көк. Әм? Көк өлім ғади болады? Педагогикалық колледждің дөртінші курсының студенткасы Келдіхан Байысова болса, сабилер мен ел еуропты тұтуға қаратылған қызықлы дерісті озғарды. Балалар көлікті айдаушылар да болдылар, светофордың түрлі командаларын айырылдар, ел белгілерімен таныстылар, ойын еркевінде білімлерін беріктілер. Елда да бала бауға яңы сабилер келеділер, ем тәрбие алушылардың борышларының бірі оларды яшауға әзірлеу. Елда туатан қауфлықтан сақлау болады деп санайды Келдіхан Байысова. На дорогах там их пол, и в хозяин светофор. Пили два месте цвета, вам приставят их пола. А светофоры классный цвет, опасен путь, дороги нет. А если желтый цвет горит, он приготовьтесь, говорит. Зеленый вспыхнул, впереди, свободен путь, пора идти. Вот он знак, таких немного, это главная дорога. Если едешь ты по ней, ты становишься главней. И тебе как будто Бог уступал все дорогу. Если видишь этот знак, знай, что не просто так, чтобы не было проблем, уступи дорогу всем.
Если нужно вам лечиться, знак показки больницы, то серьезных докторов, там вам скажут путь столов. Икон Халкаулының Елнур Балабауының етекшісі Инесса Кумратовадың белгілеуінші ашық дерслерді юргісткен. Қызалақлар айлақ егерлік кепті өзлерінің алған білімлерімен пайдаланып, практикады өттілер. Башшының айтуынша, бол аяқ тербиялаушыларға бұл меканды орын табылық. Дүңгелігімізді төменге бір саламыз, басымыз ван түгірік түземіз, басында оң яқтан басылаймыз. Құтылдық. Ендігісі басында оң яққа бұрылып, білмеймен деп едіміз, аңсын, сол яққа. Менмен бірге басылаймыз. Білмеймен, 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 яққа бұрылып, білмеймен, білмеймен. Біздің балабауымызда бек ес, икон ес беремізді білемен, ана тілімізге, туған тілімізге ем, өзіміздің халқымыздың әдетлеріне бек икон ес береміз. Ем әрбір байрамды да ноғай тілінде атқармаға шалысамыз. Икон етіп Навруз байрамды атқардық. Балалар бек зауқланып, бек сүйініп, өзлеріне берілген ятлауларды үйренеділер, ерларды үйренеділер зауқланып, мүлет киімлерімізді киініп, қайтып зауқланып, ойынларды ойнайдылар. Қовыз дауазын тыңлап, ерларды келістіріп, ерлайдылар. Бек икон ес береміз деп санаймын мен өзіміздің тілімізге. Ноғай тілді сақлаудың сорауы халқын сүйген адамдарды көптен тынышсызландырады. Икон халқ ауылының орта мектебінде бұл сорауды өзінше шешпе амал таптылар. Мұнда бірнеше айдың бойында оқушылардың ноғай тілінде мектеп телевидениесі құлық етеді. Көпті Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы журналисті Алимат Матакаева етекшілейді. Қарлыға студиясы ашылған көп болмайды, тек ярым ел. Ама бізге мұнда келіп, журналистің, оператордың, монтаждың сырларына үйретуге бек ярайды. Әрбір біреуді біз кезуме әзірлейміз. Бізде тұздам рубрикамыз бар. Мен онда қатнасқамын, мен онда қазан асып көріскемін. Журналистлер әм операторлар абысып қылық етелдер. Біз мектебімізде бұл отыған әсілерді қламаға шаусамыз. Мектептің қызықы бауылары ақыннан хабар айтамыз. Мен телевизиенді беруді жүргіздім келеді, интервью алғым келеді. Мен созытқарға мұнда жүрінемін. Менде қарылғашта көп елдос орын бар. Мен әзімін тілімді бек сүйемін. Сон үшін ноғай тілінде қарылғаш ашылған дегенде мен сүйіндім. Мен интервью аламын, сюжетлерді оқимын. Қарлығаш студиясын келтіған бауларды көбісі өз яшауларын журналистің кеспісі мен байламаға сүйеділер. Маға телевидение бек ярайды. Біз мұнда ноғай сөйлеп үйренеміз. Мен оператор болып құлық етемін. Журналистерді снимать етемін, монтаж етемін. Маға телевидение бек ярайды. Қарлығаш деген балалардың телевидение, оқыр телевидение тойым, ойым радио студиясын ашылуын икон манелігі бар. Неге десең, бізім келектегіміз, әлбетте, бізім балалар, мансабилермен байланысылы, ем олардың тілді сақлағанлары, бізім маданият сақлағанлары, тарихымызды білгенлері, тұп-турадан бізім келектегімізден байланысылы болады. Соның үшін, сосы икон халқауында, мынады кішкенеке студия ашылғаны, ондай студиялар көп, басқа оларда да бар, басқа ерлерде де бар. Кенеде бізім басқалығымыз, бізім студиямыз, ол ноғай тілінде бардырлар. Ең де бағалығы студиядың сол. Ем былайда айтып озуға керек, біздің балалар тек мектеп хабарларымен қалмайдылар, олар ноғайдың ақынан да айтады, ноғай ямағатында болатаған хабарлар ташықлайдылар. Ем ол яңы кітаплардың шығуы, яңы проекттің яшауға ендірілуі, мен айтып оздым ба, неде ол Эмир Өтевалиевтің өндірді яңы проект ашқылаған балаларға, сәбилерге деп қаралған проект, ол бағысланған тілді сақлауға, тілді үйренуге білмейтағандарға неге десең, көп түрлі жерлерде, көп түрлі регионларда бізім мүлетіміз шашыраған бүгінгі күнде. Ем солны проектлер арқалы біз тілді сақлауға икон есетеміз. Сау болсын. Барды журналистлер, барды қалемдасларымға икон разылығымды білдіремін. Қолласа тағанларына, келе тағанларына, ес ет бере тағанларына. Неге десең, бұ ес маға берілмейді, бұ ес балаларға ту, бұ ес бізім тілді сақлауға, бізім тілді сақлағанға ес ету. Ен сол байлығымызды, сол өнерімізді, сол тарихымызды, сол маданиятымызды біз үйіп жиып
ару етіп, сақлап білме керек. Біз неге десен, ертеңгі күнге Алла қайтса, сол затларды өзіміз көрек біз. Әрісізбе балалар, күн яқшы болсын. Эфирде Қарлығаш студиясы. Бүгін сізбен мен, Малека Барнукова. Бүгін біз өзіміздің оқытушыларымыз ақанда хабарлағамыз. Береміз сізді біздің корреспондентлерге. Туған тілді сүйіп ата-анадан, а онан соң оқытушыдан басланады. Сондай оқытушы біздің мектепте де бар. Ол Зурида Насиповна Бабаджанян. Халқын сүйеді, тілін сүйген. Оқытушымыз балаларға да сол сүйіпді еткермеге шалысады. Оның дәрістері айлақ қызықлы болып озадылар. Зурида Насиповна өзінің оқытқан балаларын түрлі салай россиялық халқлар ара конкурсларға әзірлейді. Онда енуші болып танылады. Аяңыларда ол туған тілерін оқытушылардың құрылтайында қатнасты. Бізім тіліміз бек бай, ярасық тілердің бірісі деп санаймын. Сон үшін өзім яшауымда сол тілмен байланысылы болғанына көре, оны балаларға сүйдіріп, аңлатып, сақылап, үрістпе деп мұрат етемен. Оны омырадыма етер үшін көп қолық үрістеміз, түрлі конкурслардан елерде қатынасамыз. Біз ноғай тілінден оқытушымыз Зурида Насиповна Бабаджанянға икон разнылығымызды білдіреміз. МО-ға етімізлерді сағынамыз. Арина Баджова, Қарлығаш студиясы. Егер оқытушыды өзінің әткен ісін сүйу, оқушыларға аңлатып білу басқалайды. Сонда оқытушы Майя Хамзатовна Мамбетова деп айтпаға болақ. Ол тек дәрістер беріп қалмайды, а әлді сүйуге тарихымыз бан үктім семеге ярдам етеді. Ноғай тілден оқытушы болмаға оны белгілі ноғай әлемен тетейін Маржан Сұлтанбекова дәврендерген. Анамның сіңлісі Маржан Келдемұратовна Сұлтанбекова оқытушы болған, жатқан ерінде емеділі болсын. Ол 50 елға юк Карачайс қаласында доцент болып құлық өткен. Сонда декан болып құлық өткен кандидат науып. Сол сүйдірген маған ноғай тілін. Өзімде анам Алақауылы. Алақауылына келсем, мен ноғай тілді сөйлемей керегім. Оны амайтан әлдер орысша сөйлесе. Сондан кеткен болыр сүйім. Сөтетейім үйіне барсам, тұғырығым ноғай тілінен кітаплар. Соларды ақтарып, оқып, сүйтіп сүйім келген оқытушы болмаған. Балалар түйгім болмаған, балалар түймен әдем оқытушы болып, құлық өталақ бұдып білемін. Сау болыңыз, Майя Хамзатовна, ана ноғай тілін бізге үйкен сүйу мен бергеніңізге. Малека Барнукова, Қарлығаш студиясы. Бұйылдың бірінші құралында Тоқтамыш командасы Дағыстан Республикасының Ноғай районының Тереклі мектеп ауылында Шора Батыр атлы яңы спорт комплексінде озған регионлар ара футбол бойынша озған турнирде қатынасып, барғылы бірінші орынды алып қайтқан. Сосы турнирде саулайы 9 команда қатынасқан. Олар Дагестан Республикасының Ноғай, Тарумов, Киров, Шешен Республикасының Шылков, Ставрополь, Крайының Нефтекум, Қарашай-Шеркеш Республикасының Ноғай районларынан, Дагестан Республикасының Ноғай районының Күнбатар ауылының Ханты-Мансийск автономиялы округының Сургут қаласындағы командасы болғанлар. Алдыда күнәлі ақында қысқа білдіру, мен сізбен аманласамын, яқшылықпан қалыңыз. We'll be right back.
Бүгін Құралайының 22-сінде Қараша Шеркеш Республикада күн аралас бұлытлы. Шеркес қаласында кеше ауа 12-14 градус, күндіз 20-21. Ноғай районында бұлытлы, кеше ауа 15 градус, күндіз 22-ге дейін елінек.